Қытайдың Қырғызстандағы елшілігі қаланың түштік магистралында жағашып, жалпаянта 3 гектардай жерде елейді. Ижер ақысы деп, бұға чейін Қытай мамлекеті жылына 10 мин ақшы долларының тегерегінде ақча ғоторчы. Еме екі тараптың келішімінің негізінде аталған жер 49 жылға ақысыз пайдалануға берілмекче. Ешқандай қауіптену жоқ. Берден біз Қытай мамлекетін тоқ ошол бір жылдық арендасынан әлі бошат отосы, 700 мың сом аренда төлеші жылына біз ошынан бошат отосы. Бірақ бізге польза көріп ол отпа, анткені бізге ошынтып, административный зданияны құрып, анын бардығы где-то проекті бір 9,5 миллион долларлық проекті алшы. Мақылдашуға алай, Қырғыз елшілігі үшін Бейжинден да тілке берілмекче. Бірақ Қырғызстандағыдай өте үлкен аянт емес. Бар болғаны 25 сотық. Қырғыз өкіметі ошоға да разы. Анткені алаянтқа елшіліктен имаратын жана қонақ үйін қосып, Қытай өз қапшығынан салып бермей болып тұр. Бейжинде 25 сотық жер деген бұл ошол центрде, да, Бейжиннің центрінде. Ал жерде дағы 4-5 елшілік жайғашқанда. Ошол жерден 25 сотық беріп, ал жерге бізге елчилікке 2-3 этажды бізге офис құрған жатады. Анан ошонун жанын эле 5 этаж же 6 этажды ошол жатаканасын куруп берип атат да. Жер алмашуу маселеси 2003 жылы эле чечилгени менен коомчулукка бул жаңылык болду. Шаардык кеңеш ордуна Бейжиндин борборунан жер берет деп соороткону менен эгемендүү өлкөнүн элчилигин башка мамлекеттин эсебинен салдыруу акылга сыйбайт деп жарандык активисттер нааразы. Анан калса жер тилкесин 49 жылга берүү бул узак мөөнөт. Бул да өтө акмакчылык, намыстын жоктугу мамлекеттин мамлекеттүүлүгүнө шек келтирген жагдай да. Анткени эчбир мамлекет, өзүн сыйлаган мамлекет чети жактагы элчиликке имаратын башка мамлекетке курдурбайт да. Бул деген баягы соода борбору эмес да, салып берип коет дегенчи. Бул деген мамлекеттин өзүнүн сыры болот, өзүнүн коопсуздугу болот. 3 гектардан сырткары кошумча 37 сотук жер дагы элчиликтин пайдасына чечилгенин жатат. Бирок аны өнөктөш өлкө 5 жылга ижарага ала турган ниетин билдирген. Бул жер тилкеси 2016 жылкы жардыруудан кийин тосмону кеңейтүү максатында колдонулат экен. Шайыр Жунусалиев, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ.